ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төреғасы кәрім мәсімов 18 жылға сотталды сот оның орынбасарларына да бірнеше жылдан жаза кесті мәселен әнуар садықұлов 16, дәулет ерғожин 15 марат усипов 3 жыл түрмеде отырады бүгін астана қаласының қылмыстық істер жөндегі мамандандырылған аудан аралық соты осындай үкім шығарды мәсімовтің мүлкі тәркіленіп мемлекеттік қызметте лауазым иелену құқығынан айырылды садықұлов пен Ергоженде енді өмір бойы мемлекеттік қызметке бара алмайды сот жауапқа тартылған төртеуінде генерал атағынан және наградалардан айырды мемлекет кірісіне 10 миллиард теңге және 24 миллион ақш доллары өндірілді